Сәуірдің 21-нен ораза айт басталды. Айт шүкіршілік мерекесі. Ислам шарттарына сәйкес айттың бірінші күнінде облысымыздағы барлық мешіттерде айт намазы оқылды. Сюжетте толығырақ. 30 gün oraza ustap ağız bekiten kavim ayt namazına qatısu üçin taŋmen talasa meşitlerge jinaldı. Abay Құнанбайұлы атындағы meşitke келушілердің қарасы да көп болды. Абай облысы бойынша бас имам Асқар Абытайұлы айлардың султаны Рамазан айында ораза ұстаған жамағатқа ризашылығын білдіріп, жиналғандарды қасиетті ораза айт мерекесімен құттықтады. Халық тағы meşitке сыймады, бірақ сыртқа шығып жарты халық сыртта намазын атқарды. Аллаға шүкір. Осы орайда бүткіл Müslüman халқын, оның ішінде өзіміздің облыс Абай елін қасиетті айт мерекесімен құттықтаймыз. Алла Тағала әрбір шаңыраққа құт береке, жақсылық, тыныштық алып келсін. Ораза айт ауыз бекту аяқталғаннан кейінгі осыған шүкіршілік іспетті шуағы мол мереке. Мешітке жиналған қауым ай бойы жасаған ғибадаттарымыз бен тілектеріміз қабыл болсын деген тілек айтысты. Байқағанымыз мешітке келушілердің дені жастар. Бұл мерекедегі барша мұсылмандардың дұға тілектері қабыл болсын. Осындай мерекелерде ағайынның дұға тілектері ертеңге өздерінің дінге деген иманға деген İmandarının küçüğünü soğusunduktan varsa Müslümanlar da olsa oraza ait merkezini tutayımın yedin amandığı memleketin tanıştığı varsamız için acit sonuçtan varsamızın tüleğimiz doğamız bir. Ramazan ayı bitkinin giyin bulgur biz bir için Müslümanlar yeli Müslümanlar için belgeli bir ülken mereke bulup da var. Yani İmam ayıp etken de bu merekenin yani ait namazının okulun kıskartıp Müslümanlara dost şaranlarımen, tuğan tuğustanlarımen anday rakın karmıqatnasta bol üçün ayt namazının özün adamlarga Müslümanlarga ıngayla etip koygan go. Dostlarımen kişine arlas bolat, kişine tuğustanlarımen arlasıp densaulukka da paydalı oraza. Oraza biyıl jeñil boldu, kün katısı bolmadı. Ақсақалдар айт намазынан соң мешіттің алдында орнатылған қазақ үйге кіріп айт шайын ішті. Ал мешіт ауласында семейліктер үшін ұлттық ойындардан жарыс ұйымдастырылды. Кішкентай балаларға Рамазан тәттілері таратылды. Айт күні жалпы момын мұсылмандар не істейді? Бұл айт күні момын мұсылмандар бір-біріне зиярат етеді, бір-бірін қонаққа шақырады. Жаңағы шариғат шеңберінде, дәстүріміздің шеңберінде ойындар ойнатып, көңілдерін көтереді, балаларды қуандырады, жетімдерді қуандырады, үлкендерден бата алады. Осындай жақсы рухани қуанышты күн, сол үшін бұл күнде адамдар бір-біріне жақында көреді. Рамазан айында адамдар Аллаға жақындаса, ал айт мерекесінде адамдар бір-біріне жақындап, осындай бір жақсы адамгершілік қасиеттерін оятып, туған туыстық қарым-қатынас, достық көршілік қарым-қатынасты күшейтсе, ол өте жақсы сауап берекелі амалдар болып саналады. Ораза айт ауыз бекітіп құлшылық жасағандар үшін ғана емес, барша мұсылман қауымына ортақ ұлық мерекенің бірі. Ал жақын ағайын береке бірлікті нығайтып, бір-біріне ізгі ниеттерін жеткізді. Айт дәстүр бойынша 3 күнге жалғасады. Халықты бірлікке, ынтымақ пен татулыққа шақыратын ораза айт баршамызға мүбәрәк болсын. Рүсем Қайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.